Қарағанды Балқаш автобанының құрылысы кестеден кешігуде 5 жылға жоспарланған халықаралық маңызға ие транзиттік жоба келер жылы бітуі тиіс. Алайда 2 жыл пандемия кейін құрылыс материалдарының қымбаттауы жұмыстың тұралап қалуына әкеп соққан. Салдарына жұрт қара жерге салынған айналма жолдың азабын тартып жүр. Құрылыс барысында болған тілшіміз Руслан Нұрланұлы мән-жайды көріп қайтты. Қарағанды Балқаш тасжолының құрылысы 5 жылға жоспарланған 2023 жылы аяқталуы тиіс. Алайда бүгінде күре жолдың 45% ғана салынып біткен. Тіпті осыдан 2 жыл бұрын жолдың қос жолағы қозғалыс үшін тапсырылады деген уәде де орындалмай келеді. Бұл екі аралықтағы жолдың жалпы ұзындығы 360 шақырым. Басым бөлігіне асфальт төселмек түгілі айналма жолдың өзінде ойшын құры көп. Жүріс өнбегені бұлай тұрсын, сапасыз жолдың салдарынан көлігі сынып, елдің есіл ақшасы шығын болуда. Жол нашар, жүре алмаймыз. Дөңгелектің бәрін жарып келатырмыз. Бұл жол қашан бітеді айналайындар? Бұрын енді бір жарым күнде кіретінбіз. Қазір 2 күн, 3 күн қонамыз. Бүгін мен 3-ші күнге кетіп жатырмыз. Жолдың мәселесін көріп тұрғандарыңыздай, нашар. Көлікке де обал, өзімізге де қалтамыз тесіп бара жатыр. Шынына келгенде салдырлатып келе жатырмыз. Қазір осы уақытта баллондар жарамсыз болып қалады. Жаңадан алған баллондар мысалы тастар жыртып жыртып тастайды. 2019 жылы қарқынды басталған құрылыс пандемияның тұсында тұралап қалды. Тіпті көліктер еркін жүру үшін 4 жолақтың екеуі түгел асфальтталуы тиіс еді. Оның үстіне құрылыс материалдары да бірнеше есеге қымбаттаған. Салдарынан кей учаскелерде жұмыс тоқтап қалды. Мердігерлер болса 2016 жылы әзірленген жобалық сметалық құжатта бекіген бағамен жұмыс істеу мүмкін еместігін алға тартады. Даже строительные материалы өте қымбаттап кетті. Сол үшін қазір подрядчик претензия жасап, удорожаниеге подает. Он барын қазір қарастырып атырмыз, объемды бәрін санап, қалған объемды санап, сол заказчикпен бірге авторский надзормен. Жол құрылысы 8 учаскеге бөлінген. Жоба құны 248 миллиард теңге. Құрылысқа тапсырыс беруші Қазавтожол ұлттық компаниясының өкілдері, егер үкіметтік деңгейде мердігерлердің талабы мақұлданбаса, олар жұмысты соңына дейін бітіруге міндетті дейді. Жалпы жоба 30%-ға дейін қымбатшылыққа ұрынды. Жұмыстың 25%-ы кестеден кешікті. Министрлікке тиісті органдарға бұл мәселе мәлім етілді. Жалпы мердігерлер қандай жағдай болмасын, жұмысты соңына дейін аяқтау тиіс. Болмаса келісімшартты бұзамыз. Мұндай жағдайға дейін барса, жол құрылысы тағы бірнеше жылға созылып кету қаупі бар. 4 жылда ең құрғанда жартысы салынбаған автобан келер жазда аяқтала қоятынына жұрт сенбейді. Енді асығыс істегенін де қаламайды. Себебі сапа болмайды. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.